Бүгінде жоғары оқу орындары ғана емес, колледждер мен мектептерде қашықтан оқыту жүйесіне көшті. Шоуданында да білім берудің жаңа тәсілі қолданылуда. Мұнда 4-90 бойынша 20206 оқушы оқытылады, оның 9536-ында үй жағдайында компьютері, ал 13600 оқушыда смартфон мен планшет құрылғылары бар. Бүгінгі күнге 1703 отбасындағы 3696 оқушыға білім беру мекемелеріндегі оқу үрдісіндегі компьютерлер таратылды. Аудан бойынша 1308 аз қамтылған отбасы бар десек, ондағы оқушы саны 2482-ді құрайды. Бүгінгі күнге білім беру мекемелерінің тарапынан 1135 аз қамтылған отбасындағы 2227 оқушыға компьютерлер таратылды. Ал 76 отбасындағы 99 оқушы смартфон және планшет құрылғылары арқылы білім алады. Негізгі оқыту платформасы ретінде күнделік ақпараттық жүйе салынды. Сондай-ақ оқушылармен кері байланыс орнату мақсатында WhatsApp, Telegram мессенджері мен Zoom, Vivex онлайн конференция платформалары қолданылады. Сонымен қатар ауылдық елді мекендерде орналасқан 31 мектептің 7882 оқушысы еларна және балапан телеарналары арқылы білім және ғылым министрлігінің сабақ кестесіне сәйкес білім алуда. Бүгінгі күнге барлық елді мекендерде электр қуаты мен интернет желісі штаттық режимде үздіксіз жұмыс істеп тұр. Инфекцияның алдын алу мақсатында орта білім беру ұйымдарында қашықтықтан оқыту процесін негізінде алғашқы күндері біраз қиындықтар орын алды. Ол қиындықтарды дер кезінде мектептің басшылары мен оқушы жөніндегі орынбасарларға түсіндіру жұмыстарын жүргізу арқылы мектептің мұғалімдері мен ата-аналар келісімге келіп, бүгінгі таңда бірін-бірі қолдап жұмыстар ары қарай жалғасын табуда.